Алматы облысында 762 мектеп болса, солардың ішінде көшілгері келе жатқан Мұхтар Арын атындағы нөмір 24-ші лицей. Білім шаңырағының оқушылары республикалық және халықаралық олимпиадаларда топ жарып, биіктерді бағындырып жүр. Былтырғы оқу жылында түлектер 14 алтын белгі алып, білім шаңырағы республика бойынша үздік ондықтың қатарынан көрінді. Лицей жетістіктерінің сырын әріптесім Қуаныш Қанатұлы зерделеп көрді. Сырт көзге қарағанда бұл оқушыларды белгілі бір спорт түрімен айналысады деп қалуға болады. Мойындарында түрлі сападағы медальдар. Бірақ бұлар спорт жарыстары емес, білім сайыстарында топ жарып жүр. Мәселен, Зульфия Иманбекова химия пәнінен алғашқы медалін 7-ші сыныпта иеленді. Биыл дәл осы пәннен республикада бірінші орынға шықты. Қазір мен халықаралық экзамендерді тапсырып жатырмын. Үш экзаменнің бірін бітірдім. Енді екінші экзамен маған жоқ қалды. Олардан жоғары балл алсам, Құдай берсе, шетелдік университеттерге жоғары оқуларында оқи аламын деп ойлаймын. Зульфияны білім додаларына дайындап жүрген Сәулетхан әмір. Білікті ұстаз дарындарды анықтап, бұлақтың көзін ашудан жалыққан емес. Өзі баптаған бір емес, бірнеше шәкірті қазір шетелде білім алып жатыр. Мұғалімді білімге ұмтылған оқушылары шабыттандырады. Мен ойлаймын, балалар біздің шабытымызды ашады деп. Мұғалім үшін ең бірінші осы жаңа тәрбиелеген оқушылардан алған алғыс ең жоғары баға деп ойлаймын өз басым. Лицейде тек оқушылар ғана емес, ұстаздар да медалист. Өздерінің білімін шыңдап, үнемі ізденіс үстінде жүреді. Ағарту саласының үздігі Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгілердің иегерлері. 70-ге жуық мұғалім болса, олардың тең жартысы жоғары санатта. Ал 16 ағартушының шебер ұстаз деген дәрежесі бар. Ұлттық бірыңғай тестілеуде біз 5-ші жыл облыстық деңгейде бірінші орында. Ол деген сөз алтын белгілеріміз жылда 100% растайды, үздік аттестаттарымызда 100%. Соның бәрі білікті маман жұмыс істеген жерде әрине оқушыда терең білімді болады. Лицей былтыр орта білім беру саласында үздік ұжым атанып 23 миллион теңгеге жуық қаржылай сыйлық алды. Білікті басшы бұл қаражатқа IT сынып ашып, робототехника кабинетін жабдықтады. Қазір оқушылар түрлі бағдарлама құрастырып, роботтар жасап, өздерін IT саласында да шыңдауға кірісті. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.